керісінше сұрақ қойғым келеді. Осы біз шежіре дегеніміз жаңағы тұтас генетикалық жады дейтін болсақ, қазақтың тарихында бәрібір де нәшер адамдар да болды ғой. Сонда біз шежіре деген нәрсе бұл бізге арабтың сөзінен келген сөз бе? Сонда біз арабтан сөз келмесе шежіре деген құбылысты білмеппіз бе? Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл тарихшымен сұхбат бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Евразия ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымының докторы Мақсат 65 мырза. Мәке, енді мына қым-қиыт уақытта мына тілегімізді шықпай келген көңіліңізге ең әуелі азаматтық алғысымды білдіремін. Мәрекет. Хош келдіңіз. Алғашқы сұрақтың әлқисасын мынау мен өзім мұдайы айтып жүретін бір тезистен бастасам деймін. Жалпы мына таным дұрыс болу үшін ол тарих дұрыс болу керек қой. Объективті сананың өзі объективті деректен пайда болады. Ал енді біз қазір мынау қаңтар оқиғасынан кейінгі бір кезеңде ең бір көп көтеріліп жатқан ұранның бірі бұл жаңа Қазақстан ұғымы. Жаңа Қазақстан деген ұғымның өзі абстрактылы болуы әбден мүмкін. Солай да секілді болып тұр қазіргі сәтте, бірақ ол жаңа сана, жаңа танымнан тұру керек қой негізі. Ал осы жаңа таным, жаңа сананың өзі бәрібір ол тарихқа бағынышты. Тарих дерекке бағынышты. Сондықтан біз қалай болғанда да өзіңіз білесіз, қазақ әдебиеті мысалы үгіт насихаттың құралына айналды, пропаганданың, тарихта дәл солай идеологияның қолжаулығына айналды. Бүгінгі сәтте біз осы тарихты да идеологиялық бір қолжаулықтан ажыратып алу үшін не істеуіміз керек, тарих қалай жазылу керек, оның негізгі функциясы қалай болу керек, осы тұрғыдан өрбітсек алғашқы әңгімемізді. Жақсы, енді тарихтың идеологияға айналып кететін себептері де бар. Себебі бұл жерден басты мәселе мемлекет қой. Иә, енді біз мемлекет деген кезде мына мемлекет кейде тарихты емдегісі келеді. Негізі ол дұрыс емес, өйткені мемлекет сол тарихтың жемісі. Мемлекет деген сол тарихи сананың, ойдың жаңағы көрінісінің нәтижесі деп білуіміз керек. Мысалы, әрбір мемлекетте өзінің бір құқықтық жүйесі бар, ол заңдар дейміз. Оның жарлықтары, оның ішкі бір. Бұның барлығы мемлекеттің ішкі мәселелерін реттеуге бағытталады. Ол қоғамдық қатынастар, сол мемлекеттің әлеуметтік, экономикалық, мәдени, саяси дамуын ретке түсіретін ол сондай бір маңызды бір реттеуші құрал заң деген. Сол тұрғыдан қараған кезде мысалы мынау юриспруденция заң ғылымы және тарих ғылымын салыстырған кезде тарих ғылымының жүгі ол заң ғылымы күрделі дейміз ғой, ол одан да ауыр. Одан да маңыздырақ және оның жауапкершілігі үлкен. Өйткені біз нені байқап отырмыз? Мысалы мына тарих деген дүниенің иесі кім деген сұрақ туындайды да. Мысалы біз айтамыз қазір мына Қазақстан тарихы дейміз. Негізі тарих ол қазақстандық емес. Тарих ол сол тарихтың иесінікі. Ал енді тарихтың иесі кім деген кезде тарихтың иесі әрқашан халық. Мысалы бір жерде Қазақстан тарихы емес ол басты. Бұл жерде қазақ тарихы деген басты ғой. Өйткені қазақтың тарихын жасаушы қазақ деген халық, қазақ деген ұлт. Сондықтан тарих бұл әлбетте ұлттық тарих болып табылады. Міне сол біздің ұлттық тарихта мына қазақ тарих деген өзі бірінші не нәрсені көрсетеді? Бұл бір халықтың даму көрінісін әртүрлі замандарда. Және оның ең басты халықтың байлығы ол жер. Иә, сол жер халықтың жері қалай қалыптасты? Мысалы қазақ халқының қазақ жері қалай қалыптасты? Сол тарих сол қазақ жері үшін күрес соғыс тарихын көрсетеді. Батырлардың, билердің, хандардың сол әртүрлі жаңағы ерлік әрекеттері осы қазақ жерін сақтау барысындағы. Сол анау халықтың топбасылар болған рубасылар, билер, олар жаңағы сол ру жерлерін қалай игеріп сол бір тұтас халықтың жерін әкімшілік аумақтық тұрғыда соның басқару жүйесін қалыптастырды. Енді ол сан ғасырлар бойы түрік халқының өзіндік бір ерекшелігі.
Ол көптеген халықтарға тән шығар. Бірақ түрік халықтарында бұл тұрғысында өзіндік бір басты ерекшеліктер бар. Енді міне мемлекет деген ұғым бір жерде мемлекет пайда болды дейік, иә? Ол ненің арқасында пайда болды? Егер жер болса мемлекет болады. Егер жер болмаған жағдайда сіз мемлекетті қай жерде құрасыз? Мысалы айтайық, сіз бір жай болғанда бір кәсіп бастағыңыз келеді. Сол бір кәсіп бастағанда сіз сол кәсіптің мәселелерін шешіп отыратын бір кеңсе орны керек қой. Сол кеңсе орны сіз немесе жалдайсыз, немесе сатып аласыз. Ал тіпті ол кеңсе орны өзіңіздікі болса тіпті тамаша. Ал енді мемлекет ол жай кеңседен гөрі әлдеқайда күрделі нәрсе емес пе? Әлбетте. Сондықтан мысалы мемлекет болып отырған кезде бұл мемлекеттің ең басты қазынасы, байлығы ол мемлекеттің жері. Ал ол жер деген кезде бізде әрине мындай түсінік пайда болады, бұл мемлекеттік жер деген. Негізі бұл ұлттық жер. Неге? Өйткені мемлекеттің өзінің ұлттық сипаты бар. Өйткені егер жаңағы бұл мемлекет қайдан пайда болды деген кезде, ол мемлекетті жариялап отырған халық болады. Сол мемлекеттікке қол жеткізген халық сол яғни ұлтқа айналады. Халықтың былайша айтқан кезде оның бірнеше жағдайы болуы мүмкін. Егер ол жай әншейін бір ұжым, бір тобыр болатын болса, ол жай бір қарапайым күрделі үлкен дамуға қол жеткізбеген халықтың кейіпі. Ал енді халықтың ең даму шырқауы оның ұлтқа айналуы. Ал ұлтқа айналудың жемісі оның өзінің мемлекеттілігін жариялауы. Бұл өте күрделі процесс. Ол мысалы мемлекеттік жариялау процесі, мысалы ол жерде сіз сол жердің аумағын белгілеу, оның жаңағы туын тігу, басқару құрылымын жасақтау, ол жерді қорғайтын, мемлекетті қорғайтын оның әскер болуы, оның ішкі тәртіпті бақылайтын жаңағы бір сақшыларының жүйесі қалыптасуы, осының барлығы ежелгі замандардан қалыптастырған жер бетіндегі қандай халықтар деген кезде, мына Еуропаның өз көптеген философ ойшылдар бар, тарихшылар. Иә, солардың біреуі мысалы Ясперс деген бір ойшыл. Осы өркениет деген ұғымды ол қарастырады. Сол сосын өркениетке байланысты өзінің жаңағы толғамдарын келтіреді еңбектерінде. Сонда айтады, мына жер бетіндегі ең алғашқы мына мемлекет деген құрылымның жасақталуына түрткі болған қандай елдер деген кезде айтады, бұл қандай халық алғашқы болып атқа қонып жер шолып жүрді дейді. Сол атқа қонған халық дейді, сол мына жердің қасиетін бірінші түсінді дейді. Ол бірінші болып мына шекара деген ұғымды шығарды дейді. Әншейінде жаңағы өзге халықтар, мысалы жай жер егіншілігімен айналысып жүрген тұрақты өмір сүретін халықтар, олар жердің қасиетін онша біле қоймайды дейді. Олар, ал енді шындығында тарихты алып қарайтын болсақ, ол екінші халықтар жерді тауарға айналдырып, оны сауда саттық, пұлға айналдырып, оны сатты да. Ал мына мал баққан, атқа қонған халықтар, олар жауынгерлік дәстүрді дамытқандағы ешқашан бұлар жерге оны жаңағы бір сауда саттық құрал ретінде қараған жоқ. Өйткені бұлар жердің құнын білді. Сондықтан біз қарап отыратын болсақ, мына түрік тарихының ерекшелігі қандай дейміз осындан? Түрік халқының өркениетінің, мәдениетінің басты ерекшелігі бұнда біздің басты бір құндылықтар қалыптасқан. Мысалы, түркілердің ұғымындағы ең басты құндылықтар мынау жер ана деген ұғым. Яғни, ол жерді ана деп қабылдады. Ана деген түсінікті сол сананы жерге ғана байлау. Неге? Өйткені мынау сол түрік қағандарының құлпытастарында не деп айтылды? Жоғарыда көк аспан пайда болғанда, төменде жер ана пайда болғанда, сол екі ортадан менің түрік атам шықты дейді ғой. Сонда жерді ана деп көру, және көк аспанды, олар туғып ұстады бұны. Тудың түсі әрине көк аспанның түсін білдірді ғой. Сондықтан бұлар жаңағы сол көк түсті біріншіден жаңағы символдық мағынада, екіншіден ол құдай образында. Мысалы мына кеше байқап отыратын болсам, 18-ші ғасырдағы жаңағы Палластың мына сөздіктер несін кітабын шығарған екен, әртүрлі халықтардың тілдеріменен олардың жаңағы тілдеріндегі сөздерінің ерекшеліктері. Сонда қарап отыратын болсақ, мына қазақтарды көрсеткен екен, олар құдайды тәңір деп атайды деген. Сол тәңірі деген, ол енді қарап отыратын болсақ, ол жаңағы бұл дүниетанық ұғым. Енді бұл жерде не нәрсені, біз үш нәрсені байлап отырмыз. Мына мемлекет ұғымы, екіншісі мына дүниетанық құндылықтар, сосын үшінші нәрсе олардың жаңағы
наным сенім мәселесі. Сол өте берік болған. Енді міне тарих болған, тарих шығып отыр. Яғни, егер тарих ғылымы өзінің тарихи білімдерінің нәтижесінде ол нені заңдастырады деген сұрақ туындады ғой. Легитимация деп аталады ғылымда. Бұл ең бірінші саяси институтты, яғни мемлекетті заңдастырады. Мысалы, айтайық, міне сіз айтып отырсыз жаңа Қазақстан деп. Менің түсінігімде жаңа Қазақстан ол 90 жыл жарияланған. Ол мына 23 емес. Неге? Өйткені біз 90 жылы тәуелсіздік туралы өзіміздің егемендік декларациямызда не деп қандай қаулы қабылдадық ең басты? Мына Қазақстан өз алдына жеке дербес мемлекет деген. Ешкімге бағынбайтын өз алдына жаңағы бүкіл мемлекеттік белгілері бар. Деп біз жаңа Қазақстанды менің түсінігімде ол 90 жылда қабылданды. Иә, мәселе басқа, енді оны қырларын тағы қарастырамыз. Ал енді бұл жерде сонда бізде Біріккен Ұлттар ұйымы танылдық деп жазамыз тарих оқулықтарын. Солай ғой айтамыз. Әлемнің елдері мынау Қазақстан деген мемлекет бар екен. Сонда олар ненің арқасында біз таныды? Территорияның арқасында. Біздің тарихымыз болғандықтан. Өйткені кез келген әлемдегі халық осындай Қазақстандағы мемлекет дүниеге мәлім болып жатыр екен деген кезде бірінші қандай сұрақ туындайды? Ол қандай халықтың мемлекеті? Сонда бұл қазақ деген халық мемлекетін ешкімде сұрақ туындаған жоқ. Өйткені қазақ деген халықтың аты бүкіл Еуропа елдеріне, әмне қазір мұхит ардагердің кітабы шығып жатыр ғой. Олардың карталарында сонау 15-16 ғасырларда бейнеленіп, мынау Қазсақия деген ел бар. Өздері латынша. Иә, мынау қазақ деген халық деп сол кезде көрсетіп қойған. Сонда оларға жарты мың жыл бұрыннан уақытта табыздың тарихымыз белгілі. Міне әрбірде соң мысалы мынадай бір қарапайым мысалмен салыстыруға болады. Айтайық, сіз бір көлік сатып алдыңыз. Сіз көлікті жайып мініп жүре бере алмайсыз. Сіз көлікті міндетті түрде барып бір мемлекеттік тіркеу қоясыз ғой. Иә, мемлекеттік қызмет орнына. Сонда сіз келген кезде сізге бірінші қандай сұрақ қойылады? Сізге бірінші қойылатын сұрақ, мына көлік сізге қайдан келді деген сұрақ. Сонда сіз айтасыз, бірінші немесе сатып алдым дейсіз. Онда сіз оның сатып алғанын растайтын құжат беріңіз деп сұрайды. Немесе сізге біреу сыйлады бұл көлікті. Маған осындай біреу сыйлықпен берді дейсіз. Үшінші мәселе, бұл маған мұрадан қалды біреу. Менің туысқанымның көлігі еді, маған мұра болып қалды деп. Оны растайсыз. Егер сіз сатып алмаған болсаңыз, немесе сізге біреу сыйламаған болса, немесе сізге бір оның жаңағы еншіге мұраға қалмаса біреуден, онда басқа сіздің заңды жолдарыңыз жоқ қой. Әлбетте. Айтады ғой, сіз бұл көлікті ендіше бәлкім бір жерден ұрлап алған шығасыз. Сол сияқты мына Біріккен Ұлттар ұйымында әлемдердің мемлекеттер тануының мәселесі қандай? Ол жерде мына жер бұл кімнің жері болған деген сұрақ туындайды. Сонда біз мысалы Біріккен Ұлттар ұйымына бүкіл әлем алдында мына Қазақстан деген мемлекет деген жаңа Қазақстан 90 жылы алғашқы рет әлемге танылған кезде әрине Біріккен Ұлттар ұйымы ол ненің арқасында оны мойындады? Олар білді, бұл мемлекетті жариялап отырған нақты қазақ деген халық бар. Бұл қазақ деген халықтың кем дегенде 500 жылдық тарихы бар. Ал енді ол қазақ деген халықтың одан әріде түрік деген атаулар болған. Олардың сол заманда өз шеңберінде шекарасы болғандығын, жерлері болғандығын, соны білгендіктен, ол мойындағандықтан олар оны ешқандай сөзге келмей әрине біздің мемлекет әлемге танылды. Не? Ал енді сол танылу, міне көріп отырмыз ғой, тарихи білімнің арқасында. Сол әлемде қанша кеше совет үкіметі заманда тыйым салынып, қазақтың тарихына жазуға рұқсат еткізбей, қазақтың атын ататқызбай, немесе қазақтың атын әртүрлі бұрмалап сөйлеп, Киргиз Қайсақ деп, бәлен түген деп, Ресей империясы біздің ұлттың атын өзін тура өз атымен атағысы келмей, бұрмалап түсіргенде нені көздеді? Сол біздің ұлттың атын өзгерту арқылы біздің мемлекеттіліктен жаңағы ажырату теріс пейіл. Әлбетте. Сондықтан міне біз осындай мысалдардан тарих деген білімнің, ғылым жүйесінің біріншіден мемлекет деген нәрсенің өзі бар болуы, мойындалуы және өзінің өмірін жалғастыруының заңдылықтарын көріп отырмыз. Ендіше бұл үлкен қызмет емес пе? Міндетті түрде. Иә. Бұны легитимация деп айтады, заңдастыру. Бұны ешбір заңгер оның заң жүзінде заңдастырмайды. Бұны тарихшы тарихи еңбектер арқылы заңдастырады.
Сол біздің тарихи құжаттардың ең басы қазақ шежірелерінде жүр. Дұрыс. Осы жерде мен әрі қарай балалатып кетейін. Қалай болғанда да сіздің ең бір мынау індеткен тақырыбыңыз ол қазақ шежіресі. Мен осы жерде бұл сұрақты былай қойғым келеді. Бәрібір де мынау уақыттар өзінің құндылықтарымен келеді. Осы мына жаңа уақыт жаңа шындықтарды әкеледі. Өйткені дүниенің бәрі қозғалыста тұрған дүние ғой. Соны мен айтқым келіп отырғаны, бүгінгі шежіренің жаңа функциясы қандай болу керек? Бүгін шежіренің бүгінгі тұрпаты өзгерді ме? Ол қандай негізде бізге қызмет атқару керек? Енді ол шежіре қалай болғанда да қазақтың қаны жайлы, танымы жайлы құжат екендігінде дау жоқ. Бірақ бүгінгі шежіренің негізгі функциясы қалай болу керек? Қандай тұрпатта түзіліп отыру керек? Осы жағына сұрасам. Сосын қазір ішінде тағы қоятын сұрақтарым бар. Өте жақсы сұрақ. Жалпы енді шеже ұғымын біз әрқашанда кең және тар түсінікте қарауымыз керек. Иә. Оның өзін атқаратын қызметі де сондай. Ол белгілі бір шеңбердегі тар қызметі бар атқаратын. Және өзінің әуел баста қалыптасқан жаңағы бір дәстүр ретіндегі оның кең мағынадағы қызметі бар. Енді осы шежіре жалпы кез келген құбылысты мен былай түсінемін. Оның өзі сөздің мағынасын шыққан төркінін білуіміз керек. Сонда міне біздің көптеген бүгінгі күні жазылған ғылыми еңбектерде ол негізі көп жақсы жазылған. Энциклопедияларда бірақ теріс пікірде бар сияқты деп ойлаймын. Мысалы, шежірені біз араб сөзімен байланыстырдық. Әуел баста осы шежіре тақырыбын зерттеу кіріскенде менің көңіліме бір күмән ұялатқан нәрсе ол бір ұлттың ең маңызды бір құнды мәдени құбылысы ол басқа халықтың тілімен неге аталу керек? Иә. Мысалы, ол біздің шежіре деген түсінік ол біздің қазақ халқын емес, оның арғыдағы атаулар, түркілердің, тіпті олардың атаулар табылатын ғұндардың дәуірінде болған нәрсе екен. Оны қайдан білесіз дейсіз ғой? Иә. Оны мысалы мынау Еуропаны жаулап ғұндардың атақты билеушісі Атилланың бүкіл дүние жүзіне жер шарына аты жайылған кемеңгер адам. Соның Атилланың жаңағы сұхбаттасқан римдік тарихшылар, румдықтар дейміз ғой. Соның біреуі мысалы Приск Панийский деген. Басқа румдық тарихшылардың өздері олар жай сұхбаттаспаған, олар кәдімгідей соның Атилланың түптегін қазып өзінен сұраған. Сонда мына Атилла ғұндардың тарихын зерттейтін қазір бірталай зерттеушілер бар. Солар сол ана рум деректерінен оның өзі 17 атасын атын атап бергендігін көрсететін деректер бар екен. Бұл өте маңызды құбылыс. Сонда сонау ғұн заманындағы оның ел билеген Атилланың өзінің әкесін ғана атасын ғана атын емес, әрбірден соң әр жағында 17 атасын атын атап беру қабілеті болғандығын нені көрсетіп отыр? Шежіре дәстүрінің сол заманның өзінде бар екендігін көрсетіп отыр. Және бұл шежіре құбылысы дәстүр ретінде, мәдени бір үлкен бір мұра ретінде ол негізінен ең бірінші кімге тән деп айтуымыз керек? Бұл далалықтарға тән. Бұл ең алдыменен мына экономиканың сол заманда ең басты маңызды түрі ол жылқы шаруашылығын дамытқан халықтарға. Осы кім жылқышылық мәдениет негізіндегі өзінің жаңағы шаруашылық экономикалық жүйесін қалыптастырды, солардың өзіне тән мемлекеттілік институттар болды. Сол мына шежіре ол мемлекеттілік институт атқарған. Неге? Өйткені осының арқасында олардың бүкіл әлеуметтік қоғамдық өмір реті ретке келіп отырған. Мына мысалы түрік халықтардың ең басты ерекшеліктерін алып қараған кезде қай заманда болмасын, бұлардың қоғамы әрқашанда күрделі ру тайпалық жүйелерден құралғандығын көреміз. Мысалы сонау кешегі Дешті Қыпшақ заманында 92 ауылы Қыпшақ дейміз. Мысалы мына қазір қазақ шежірелерін алып қарайтын болса, оның да жүйелері осы әрбір аталардың олардың өзара ағалынлы үлкенді кішілі жолын көрсететін бір заң сияқты нәрсе. Сол әрбір атаның ол қаншалықты ерте заманнан өзінің жаңағы дәстүрін жалғастырып келе жатқандығын бізге тарихи тұрғыда байқатады. Сонда біз шежіре деген нәрсе бұл бізге арабтың сөзінен келген сөз бе? Сонда біз арабтан сөз келмесе шежіре деген құбылысты білмеппіз бе? Ал қараңызшы, шежіре егер араб сөзінен келетін болса, бізге өзі жалпы араб мәдениет қай заманнан әсер ете бастады? Бұл 7-ші ғасырда дін ислам қабылдады.
Дин ислам калыптасып, пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи салам ислам әлемге алғашқы дин ретінде осылай тарата бастады. Ал 8-ші ғасырда бұл қарлықтарға келген кезде сол қарлықтардың мемлекетін алғашқы рет мемлекеттік дин ретінде алды. Я жақсы. Бірақ сонда оның ар жағында жатқан біздің мыңдаған жылдық тарихтарымыз қайда қалды? О, қайда қалды. Иә, сонда соған дейін шежірені білмеген бе? Әрине, бұл теріс түсінік. Сонда осы мәселені мен қатты толғандырды, мен көп ізденіс жасадым. Соның іздегенім алдынан шықты. Соның көптеген үлгілері бар. Ең бірінші мына мен түрік сөздіктеріне көп назар аудардым. Сосын да Нұрмағанбет деген осы тіл маманы зерттеушісі қазақ ғалымы бар. Оның 505 сөз деген бір жақсы кітап жарыққа шықты. Сол бірінші болып сол 505 сөз кітабында бір жаңа бізге үлгі көрсетті. Ол айтты. Шежіре сөзінің түп төркіні этимология деп атайды ғылымда. Соның түп төркіні бұл мына түрік халықтарының шежі деген сөзімен байланысты. Ал шежі деген бұл адамның кеудесі жады іспетті ретінде қабылданған. Енді ол өте тамаша жаңалық менің ойымша. Осыны мен дамыттым. Сонда Асқар Егеубаевтың мына мысалы әртүрлі осы түрік кітаптарын зерттеп жарыққа шығарды ғой. Соның біреуі Махмуд Қашғаридің Дивани Лұғат ат түрік кітабын жарыққа шығарғанда, соны қазақшаланған нұсқасында Махмуд Қашғаридің түрік тіліндегі кіріспе сөзінде кітабында. Ол мен бұл кітапты жазғанда әртүрлі жазбаларға сүйендім. Оның ішінде жыр, қисса, хикая деп көрсетеді дағы бәлкім. Сонда бар. Және соның ішінде бір сөздің бір түрін көрсетеді. Және сежілер дейді. Сонда біз нені көріп отырмыз? Махмуд Қашқари заманда сежілі ұғым бар екен. Бірақ ол оғыз тілінде үлгісінде сежілі деп айтады. Мысалы, мына біз қазақ тілінде сежілі дейміз ғой. Ал мына біздің туыс ағайын қырғыз халқы санжыра дейді. Ал мына түркмендер халық бұны сежіре дейді. Бізге қазақ тілінде сежіре тіліне ұқсас сөз тек башқұрттарда және мына татарларда бар. Шажара деп сөйлейді. Ал енді соны мысалы мына ойраттардың, қалмақтардың және әдеби тарихи әдебиет үлгілерін қарайтын болсақ, шастер сөзімен келтірген көреміз. Шастер сөзі мына мысалы. Сонда бұның түбі цедж деген сөз екендігін қайдан білдік? Бұқат Базылханұлы деген тамаша ғалым, қазақ-маңғол төл сөздігін құралай, сол қазақ-маңғол, маңғол-қазақ сөздіктерін құраған Бұқат Базылханұлының жаңағы сөздігіне қарайтын болсақ, қазақтың кеуде деген сөзін бұрынғы жаңағы маңғол тілінде қандай сөз бар? Цедж деген. Цедж. Енді жалпы маңғол халқы бұл Алтай халықтар жүйесін жатады ғой. Бізге түрік тілді халықтарға жақын мына Бұқат Базылханұлының зерттеулерінде мына фонологиялық тұрғысынан маңғол тілінің 80% тілдер дыбыстық жүйесі түрік тілімен толық сәйкестікте келеді. Сонда мына Алтай деген халық, мына Алтайдағы алтайлықтар дейді бұлар. Алтай кежі дейді, Алтай кісі деген сөз ғой қазақта. Солардың тілдерінде шежілер дастық деген сөз бар екен. Шежілер дастығы олар мына кеуде. Енді мына жалпы бұл жерде біз бір қызық нәрсені байқаймыз. Бұл мына қазақ тілінде жалпы түрік халықтарында мына әртүрлі әлеуметтік мәдени құбылыстарды адам ағзасымен сөйлету дәстүрі болған. Мысалы, реніш дегенде өкпе дейміз ғой. Ал өкпе дегенде ол адамның 12 ағзасының бірі ғой. Иә. Мысалы, туыс деген сөзді қазақша не дейміз? Бауыр дейміз. Бауыр дегенде ол 12 ағзаның бірі ғой. Мысалы. Енді мысалы, Құдайды біз немен байланыстырамыз? Құдайға сүйіспеншілік, махаббатты кеуіл, көңіл, жүрекпен байланыстырамыз. Көңіл деп мысалы сопылар адам жүрегін айтады. Иә. Сол сияқты осындай қалыптасқан ұғымдар, түсініктер әбден бізге жүйеге енген. Сонда мысалы Машһур Сүкөпейұлы, қазақтың атақ шежіресі айтады жаңағы. Кеудесі хат болған. Иә. Құлағының тесігі бар, кеудесінің есігі бар. Құйма құлақ жандар, қариялар қазақтың бұрынғы тарихын осылай жадыда сақтап жеткізген дейді. Сонда мына кеуде деген құбылыс бұл мына адам жадысы
ретінде. Мысалы, осы жерде біз қарайтын болсақ, мына кәдімгі батыр би деген ұғымдар бар ғой. Соның өзінде мысалы, мына би деген сөздің әуел баста қалыптасу себебін мен осымен осындай жүйемен байланыстырған кезде мен ойладым, мына түрк тілдерінде бм ауыстырады ғой дыбыс ретінде. Бұл кәдімгі ми деген сөз. Ми деген ойлау. Ақылдың тұрағы. Ми ғой ақылдың тұрағы. Әрине. Иә, сол би шешендер дейміз. Шешендік өнер тілге байланысты да. Иә. Ал енді би, яғни даналық ақыл сөзін айту, бұл әрине адамның миының әрекеті. Соны осындай біздің қазақ тілінің оның түркілік тамырлар өте терең жатқандығын біздің осындай мәдени әлеуметтік құбылыстардан шығаруымызға болады. Енді осы шежірені кішкене мына жаңа екінші жағын көрсетейік. Екінші жағын сіз айтып отырсыз, бүгінгі күні қандай өзгеріске түсу керек деп отырсыз. Мен ойымша шежіре ол қалыптасқан мәдени институт. Ол ерекше үлкен өзгерістерге түспейді. Өйткені ол мәдени институт ретінде өзінің ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүрі бар. Кешегі 20-шы ғасырда біз тоталитарлық режимнің езгісіне қыспаққа түскен уақытта, кешегі коммунистік жүйе бізді ұлт ретінде өз жалпы тарих сахнасына жоюды көздеген уақытта біздің атақты тарихшы ғалымдарымызды өлтіріп, Мұхамеджан Тынышбаев мысалы шежіре жазған, мысалы жаңағы қазақ тарихын түгендеген Санжар Асфен Диярбтарды көзін құртып, Бекмахановтарға осындай қуғындау жасап, оның барлығы не көздеді? Ол біздің қазақ халқын тарихы сөйлетілмесін, қазақ халқының тарихи санасы оянбасын, оның мемлекеттік дәстүрлерінің тамырына балта шабуды көздеді. Өйткені олар Совет одағында мына қазақтың болашағы болсын деген тілеген жоқ. Олардың барлығы біз сол Совет ұлт деген ұлтқа жұтылып, өз мәдениетімізден, тілімізден, тарихымыздан ажырап, содан біз жойылып кетуіміз керек нәрсені олар мақсат тұтты соны өздеріне. Сондықтан сол уақытта мына шежірені зерттеуге тыйым салынды. Мысалы, мен өзім 1999 жылы алғашқы рет қазақ шежіресі тақырыбында Қазақстанда диссертация қорғадым, кандидаттық. Бұған дейін осы тақырыпты зерттеуге алып қозғаған адамдар сирек жоқ болды. Олардың ешқайсысы қорған жоқ. Осы 2007 жылы мен осы шежіре бойынша доктор диссертация қорғадым. Сонда шежіренің бір зерттеуде мен оның этнографиялық халықтық дерек сипатын ашып, оның тарихи мазмұны тұрғысынан қорғасам, екінші жағынан мен оның жаңағы тарихнамалық сипатын, оның жаңағы дерек көз болатын қасиетін зерттеп, сол жағынан еңбек жаздым. Сонда қарап отырсаңыздар, мына шежіре мәселесін біздің жаңағы ұлттық тарихи танымның және тарихи әдіснамасының негізіне алуымыз керек деген ұсынысты айтып отырмын. Неге? Өйткені әлемдегі әртүрлі халықтар бар, әртүрлі халықтардың өзіндік тарихы бар. Бірақ олардың өзіндік тарихы сол халықтың жылнамаларына, сол халықтың хроникаларына сүйенген. Өйткені мына деректің өзі басты екі түрі болады ғой, сыртқы дерек және ішкі дерек. Біздің тарих советтік кезеңде ішкі деректер негізінде жазуға бізге оны қолдамады. Бізге көбінесе, егер біздің тарих сырт деректер негізінде жазылса, оны оған рұқсат берді, оның өзінде де шектеп отырып. Өйткені шын мәнінде бүкіл деректерді қамтып, біздің халықтың, біздің ұлттың, мемлекеттің тарихы жазылатын болса, ол үлкен эпопеялық тарих. Осы жерде мен мынандай сұрағым келіп отыр. Қалай болғанда да адамның өмірі жақсылық пен жамандықтан, жарық пен қараңғылықтан тұратыны анық қой. Біз енді шежіре дегенде шежіренің негізгі ассоциациясы қазір бізде ол енді туажат, жұраға, зәузәттік тұрғыдан ғой енді біз. Осы пәленшеден пәленше туыпты, пәленшеден пәленше туыпты деген секілді тармағын көбінде білеміз. Екінші жаңағы Шоқанның сөзін білесіз, мысалы. Шоқан айтады, қазақтың кез келген келелі оқиғасы, жақсы адамдары ешқашан ел жадынан ұмыт болмаған деп. Мен тура осыны керісінше сұрақ қойғым келеді. Осы біз шежіре дегеніміз жаңағы тұтас генетикалық жады дейтін болсақ, қазақтың тарихында бәрібірде нәшер адамдар да болды ғой. Нәшер әрекеттер де бір, нәшер оқиғалар да болды. Бірақ біз осыны бір тыю үшін мысалы, ертең соның ата-бабасы өзінің ұрпағының алдындағы жаңағы жауапкершілікті сезіну үшін
Мисалы жаңа Чоканың айтып отқанда келел оқиғалар болсын, ізгі оқиғалар, мағыналы оқиғалардың бәрі сақтап қалған. Жақсы адамның бүкіл жақсылықтарын шежірі сақтап қалған деп айтып отыр. Сол секілді мынау біздің шежіреде де бір мынау қазір біз үшімізде нашар ата деген ұғым жоқ. Бір осы сені ата-бабаң нашар етіп сізді сотқа беру мүмкін. Бірақ ол ел ішінде бәрібір де болады ғой. Мысалы ана Байтұрсынтың қайын емес абақтыға жапқаны, қайын емес дараға асыпатқаны, маған ауыр осылардың бәрінен өз ауылымның иттері ұрып қапқаны. Ол итті енді кім атты? Бірақ осы да шежіре осыны қамту керек қой деп өзім ойлаймын. Ол да мысалы ертең ұрпақтың алдында беті жарық болу үшін белгілі бір түсініктерден қорқатын. Ертең өз қазған орға ұрпақ ұланбау үшін, оның алдында жүз жарық болу үшін осындай бір шежіренің бір ескертпес түсініктері бар ма? Өте дұрыс айтасыз. Жалпы мына әлем тарих философиясы тұрғысынан алып қараған кезде мәдениеттер өзі екі түрге бөлінеді екен. Мына әртүрлі халықтар өздерінің мәдениетін, құндылықтарын қалыптастырды ғой. Өмірді дәріптейтін мәдениеттер болады екен, өлімді дәріптейтін мәдениеттер болады екен. Олар мысалы бір халықтар өздері мынау жамандық, қараңғылық, жаңағы өнегесіз нәрселерді соған табынатын халықтар болады екен. Бірақ сол халықтар тарихта оңған жері жоқ шындығын кезде, айтқан кезде. Ал енді мына біздің түркілік өркениеттің болмысын алып тұрған кезде, мына қазақтың өзінің танымында сол анық айтылады. Жақсысын асырып отыратын. Енді ол жаман жоқ деген сөз емес. Жаман, жаман. Бізде жалпы біздің мәдениетімізде мен ойлаймын, бұл дін ислам сопылықтың әсерімен қалыптасты ма деп жақсы сөйле дейді. Яғни насихаттауға тұратын атақты тұлғаларды айту, оларды жариялап тұрып айту. Бірақ тарихта енді сіз дұрыс айтасыз, әртүрлі тарихи тұлғалар болған. Олар қоғамға әртүрлі әсер еткен. Енді жақсы тұлғалар олар үлкен із қалдырып қоғамды дамытып отқан болса, қоғамға үлкен зиян тигізіп кеткен теріс тұлғалар да болған. Сол теріс тұлғалар айтылмады деп сіз ойламаңыз. Олар айтылған, бірақ көбінесе біздің мәдениетте жамандықты дауыстап сөйлемейді, жамандықты сыбырлап айтады. Біздің менталитет түсінігі. Біздің менталитет сондай. Әкелер ұрпақтарына есінде болсын. Ананың тегі оңған емес еді. Оның мынадай мындай кемшіліктері бар екен деп бәрібір де ескертіп айтып кетіп отырған. Бұл мәдениет болды. Ол бар мәдениет. Ол негізі ол бізде қатталып отырған жоқ қой. Бізде көбінесе мәдениеттің өзі ауызекі сипатта көбірек болды ғой. Иә. Иә, бізде қарап отырсаңыз, тарихта жырланатын тұлғалар, батырлар, ел билеген адамдар. Енді біздің тарих қалай жетті? Көптеген атақты тарихи тұлғалардың есімдері жырға айналдырылды. Мен сізге айтайын, тіпті мысалы қолжазбалар қорында Жасыбай батыр жыры бар екен. Мен осы шежірелер іздеген кезде Жасыбай батыр жырының нұсқасын оқып, сонда мына 18-ші ғасырда мына Олжабай батыр менен қалмақтармен соғысқан Жасыбай батыр бар да, мен әуелде ойлаған ер Олжабай ер Жасыбай жыры бұл сол қалмақтармен соғысып өлген Жасыбай батырдың тұлғасын дәріптейді. Мазмұнын оқытатын мүлдем келмейді. Оның ерте нұсқа екендігі байқалады. Соны ойлап келіп қандай тұжырымға келдім мен? Бұл ер Жасыбай жыры бұл Шыңғысханның әкесі Есукейді баяндап отырған жыр. Осы оны қазақтың жыршылары жыр нұсқасында бізге Шыңғысханның темірші атымен белгілі. Әкесі Есукейді Жасыбай батыр есімін бізге жеткізіп отыр. Қалай е методтар? Біздің жадының мықтылығын көрмейсіз бе? Иә. Бізге мысалы құпия шежіре қазір әртүрлі манжүрлік нұсқалардан, Қытай әріптерінен аударылып бізге көрсетіліп отыр ғой. Ал негізі Панкратов деген орыстың синологы, ғалымы өзінің мақаласын жазады ғой. Мынау ешқандай бұл кітаптың аты жасанды дейді. Мына мысалы Моңғолдың құпия шежіресі деген кітап жоқ. Ана Шыңғысханның құзауыры деген кітап бар. Өйткені ол өзі сол мәтінде Шыңғысханның құзауыры деп жазып тұр. Соны орыс тілінен Панкратов аударады. Это родословие Шыңғысхана дейді. Шыңғысханның ата тегінің өрбітілу шежіресі. Сонда қарап отыратын болсақ, мына Жасыбай батыр жырының сюжеттері бізге баяндалып отырған құпия шежіреде ол көрініс таппайды. Бірақ одан тыс
біздің өзіміздің халықтың мәдениеті сонау 13-ші ғасырда өмір сүрген Есукей Бахатурдың тұлғасын Жасыбай Батыр жыр ретінде бізге қысқаша мәтін, бірақ өте құнды және маңызды жеткізіп отыр. Осы тағы да шежіреден тармақтап айтқан болып отыр, шежіренің ішінде ең үлкен ұғымының бірі бұл 300 ұғымы. Қазақтың жалпы тарихындағы сол ағарыс, бегарыс, жанарыстан тарайтын ұғымы қақындағы. Енді 300-дің негізгі құраны бұл алаш екендігі айдан анық. Қазақты өзіңіз білесіз, алаш дегенде аттандамаса атаңда болсын ұрып жоқ деген ұғым болды. Бұл көн идеология ғой деп ойлаймын. Бірақ неге осы түсінік кейін жентектелді? Неге жаңа үш алаш ұғымы сетінеді? Неге жаңа үш ұғым бір-біріне қарсы келді? Бұны кім жасады? Кімге қолайлы болды? Енді ол түсінік нәрсе ғой шамамен. Осыны таратып айтып берсеңіз. Мен сүйтіп отырмын сіздің сұрағыңызды. Мына біздің қоғамда шежіреден, шежіремен мақтанады да, кейде шежіреден қорқады. Шежіреден мақтанатын жері әрине біздің бұл ұлы тарихымызды баяндайтын дерек көзі. Қорқатын жері бұл біздің халықтың ортасына жіке салама. Мына бір надандықпенен біздің жаңа шежіре білетін адамдар жеке бір тайпалық, қауымдық, жеке әулеттік, рулық мүдделерді көздеп, жалпы ұлттық тұтастық мәселесіне жаңа кірбін келтіріп, соған теріс әсер етеді деген қорқыныш бар. Бірақ істеп жүргендер де бар оны. Оны істеп жүргенде бар деп ойлаймын мен. Сеземін былай айтқан кезде. Енді оны ондай нәрсені жою үшін не істеуіміз керек? Шежірені барынша мәлім ету керек. Шежіренің негізгі қызметін көрсетуіміз керек. Сіз жаңа мына 100 мәселесін қозғадыңыз ғой, шежіреде айтылатын. Оны кешегі күні Ресейдің отаршылдық саясаты мейлінше өзінің отаршылдық саясатты пайдалануға тырысты. Қазақ тарихын айтып келген кезде міндетті түрде бұл қазақтар олар тұтас емес, олар үшке бөлінген деп бізді бір тұтас ұлт ретінде емес, бізді бір үш бөлікке бөлінген бір бөліктер ретінде көрсеткісі келеді. Өйткені олардың мүддесі сондай болды. Ал бірақ бұл біздің шежіренің негізгі көрсетіп отырған қызметіне жауап бермейді. Олар тіпті жүз деген ұғымды өзін неше жан сансаққа жүгіртіп оны бұрмалады. Орда деп сөйледі. Орда деген ұғым жалпы басқа ұғым ғой, ол жүз деген ұғымға қатысы жоқ. Енді әрбірден соң мына жүз деген ұғымның өзі біздің ру тайпалық құрылымға да қатысы жоқ. Мен соны көрсеттім, бірнеше мақалалар жаздым және кітаптарды да көрсеттім. Жүз ұғымының мағынасын дұрыстап түсіндіріп берген бізге жалғыз ғалым ол мына осы ономастикалық тіл мағыналарын түсіндіретін осы тіл мамандары дұрыс көрсетті. Жүз деген ол асылы кәдімгі қазақтың жүз деген сөзі. Дала. Дала. Ұлы жүз деген ол үлкен кеңістікті алқапты даланы қамтып жатқан ұғым. Өйткені мысалы жүз ұғымы бізде не нәрсемен байланыстырылады? Ұлы жүз үйсін дейді. Неге? Үйсін деген мына қазақтың этногенезінде үлкен әсер еткен ежелдегі қауым, қытайлардың жазбаларында үйсін қай заманда айтылған? Сонда бұл ұлы жүз үйсін деген бұл үйсін даласы деген ұғымды көрсетіліп отыр. Үйсін деген ежелгі қауымның мекен еткен кеңістіктері ретінде оны географиялық түсінікпенен көрсетіп отыр. Енді орта жүз арғын дейді мысалы. Ал енді осы арғын деген халықтың жаңағы тайпаның арыс ел дейді ғой. Бұның астарында жатқан кешегі күні ғұн сөз жатқан ешкім жасыра алмайды оны. Талай зерттеушілер көрсетті ғой. Жаңағы арғын ұғымының астарында бұрынғы болған ғұн түсінік жатқандығын. Енді сол орта жүз арғын деген түсініктің өзі бұл жаңағы орта дала ғұндардың кеңістігі, ғұндардың даласы деген түсінікпен байланысты болып жатыр. Енді мынау кіші жүз алшын дегені, бұл жерде сіз айтып отырған жаңа алаша атымен алшынды айтып отыр. Алаша, яғни бұның барлығын біз кеңістік тұрғысында мен қарастырдым. Құрбанғали Халиди бізге өте жақсы түсіндіріп берді. Мысалы айтады, қазақта жетісу біреу емес екеу дейді. Мен соны оқыған кезде ойланып қалдым, қалай ол екеу болады. Сонда Құрбанғали Халиди оны біздің деректерден алып көрсетіп отыр. Айтады, ұлы жетісу менен кіші жетісу дейді. Яғни үлкен жетісу мен кіші жетісу. Соны біз қазір мысалы біздің түсінігімізде қазір бірақ жетісу бар. Ол біздің мына Балқаштан оңтүстікке жатқан бір аймақты жетісу. Сөйтсек бұл кіші жетісу екен. Енді үлкен жетісуіміз қандай? Біздің үлкен жетісудың атын басқа елдер бұрмалап өздерінің ыңғайына бұрып жүр. Шығыс Түркістан деген орыс шығыстанушылардың шығарған түсінігін бұл ұлы жетісудың жері. Ал қытайлар Шинжан деп, жаңа жерлер деп, Синьцзян деп айтып отыр. Біз Синьцзян демеуіміз керек. Біз Шығыс Түркістан демеуіміз керек.
Biz özümüzdün töl geografiyalı tarihi tanımdağı Ulu Jetsu jer деп атауымыз керек. Ол жерге Алтай, Тарбағатай еле бүкіл аймақтар кіріп, тіпті мынау алты шардың жер барлығын қамтып жатады екен. Күшті. Сол әрбір шеті әрбірден сон құбығына дейін, мына Қытай қамалына дейінгі жерлерді түгел қамтып кетеді екен. Иә, бұл ескілікті біздің өзін төл тарихи географиялық түсініктеріміз. Мына кешегі отаршылдық саясат біздің тарихи танымымызды қандай нәрселерді өшіруге тырысса, біз керісінше бүгінгі таңда оның барлығын жаңғыртып, оны қайтадан қалпына келтіруіміз керек. Сондықтан менің ойымша, мына осы шежірелердегі жүздік құрылым жүйелердің оны кешегі қазақ хандығы кезеңімен байланыстырудың қажеті жоқ. Оның тамыры одан ерте дәуірлерде жатыр. Мына Асан қайғының жер шолуы, жер ұйықтыз деуі де сияқты осындай құбылыстар ол ар жағындағы оған дейінгі болған жаңағы құбылыстар жаңағы біздің жер таным құбылыстарын қамтып жатыр барлығы. Жиделі уайсын дейміз. Сосын Маңғыстау дейміз, Маңғыстау жері, Үстірт дейміз. Сарыарқа. Қарасаңыз, бір адамның тіпті өмірі жетпейді ғой, соның бірін аралап келуіне түйемен. Бұл айырды жатқан нәрсе екендігін түсініп отырмыз ғой. Оған келмейді ғой, ол уақыты да келмейді. Дұрыс, әрине. Соншалықты жерлерді қамту деген. Адамға бірден келер. Мына мен мынаны сұрағым келеді сізден. Қалай болғанда да, мына методология деген нәрсе үлкен маңызды нәрсе ғой, әдісінде ме? Қазір мектепте біз Қазақстан тарихын қалай оқытуымыз керек? Мысалы, мен өзім білуімде былай да біздің тарихта бір қара түнек көп. Енді көп мына қуанышымыздан көріп біздің жеңілгеніміз, көз жасымыз көп қой енді. Сонда мысалы, мына біздің азаматтық қоғамды құруға да кейде біздің мына тарихи санамыз дейміз ба, немесе соны әдісіне мәселе кедергі жасайтын секілді. Мысалы, бізде айтайық енді, әріге кетпей қояйық, Кенесары жеңілді, одан Исатай Махамбет көтерілісі жеңілді, Алаш жеңілді, Желтоқсан жеңілді, әйтеуір ыңғай жеңілді. Сонда біз жеңістің рухын ұлтқа сіңіру үшін, біз жеңеміз, біз азаматтық қоғам құра аламыз. Біз қалайда болғанда халық ең үлкен ұғым, көп қорқса батырады, терең батырады, көп қорқса деген секілді ұғымдар. Осыны біз қалай сіңіруіміз керек? Сосын екінші жағынан, мысалы, менің өзімнің жеке пайымдауымда, мысалы, мен Алашқа қатысты, бізде қазір бір Алаштан кітап шығарса, немесе оның бір жинағы шығарса, Алаштан ұшы болып жүреді. Бірақ менің түсінігімде Алаш ұғымы ол адамның принциптерін сіңіру ғой. Соның принциптерін, соның идеяларын сіңіру керек болатын болса, тіпті адам жайлы әңгіме болмау керек. Идея жайлы әңгіме болу керек қой деп. Дұрыс, дұрыс. Ал енді біз қазіргі сәтте міне біздің менталдік жанымыздағы мына 68 тамырымызды буып алған үрей. Осыны кешегінде Алаштың өзі ұлттың сол тілін қалай шешті, ағартудағы жұмысын қалай шешті. Бүгін 21-ші ғасырдың бүкейханы кім болу керек? Бүгінгі ұлттың мынау жаңа уақытпен қалай тыныстатамыз? Жаңа солай болу керек қой. Қалай мына Алаш деген тек бүкейханы емес, Алаш деген сен екендігіңді, ол жасампаз идея екендігін, тарих деген қолданбалы болу керек екендігін біз түсінуіміз керек қой. Ол өткен шақ туралы әңгіме емес. Бүгін бармыз қой біз. Сол осы жағына келгенде біз қалай оқытуымыз керек? Өте жақсы сұрақ. Түсініктерді қалай сіңіруіміз керек осы? Бұған біз қазір біраз еңбек жасадық деп ойлаймын. Қандай біз мына тарих оқытуды мектеп бағдарламасын үлкен өзгеріске түсірдік. Мына Алтынсарин академиясы мен сол мына тарих оқытудың тұжырымдамасын даярлап, соның аясында біз осыған дейін болған олқылықтардың орнын жойып, енді мына жаңа білім беру бағдарламасы іске қосылады ғой. Мысалы, жаңа қазақтың алашы жеңілді, ұлт азаттық қозғалысы жеңілді деген сөзге келісуге болмайды. Неге? Керісінше біз олардың жеңгендігін көрсете аламыз. 300 жылдық дәурен құрған Романтар империясының әулетінің соңғы тұяғы Николай II-сін тағдыры қандай болды? Бұл жаңа қалың орманды даланың жеңген көрінісі. Екіншіден Алаштар жеңілген жоқ, Совет үкіметі қайда қалды кешегі? 80 жылдардың соңындағы Совет одағының ыдырап тасталқан болып шығып шашылуы, бұл алаштықтардың жеңісі. Егер қазақтар әрқашан тарихта жеңіле білетін болса, онда біз бүгінгі күні мына шекарамызды айқындап, жерімізді белгілеп, бүкіл әлемге танытып, қалайша мемлекет болып отырмыз.
Сондықтан қазақ халқының тарихы ол жеңіліс емес. Қазақ халқының тарихы кез келген халықтың тарихындағыдай күрес жолын көрсететін тарих. Күрес жолы. Ол тіпті ол күрес тоқтаған жоқ мен сізге айтайын. Міне дәл бүгінгі сәтте, қазіргі сәтте біздің халық ұлт ретінде әлі де күрес үстінде. Әлбетте. Иә. Тіпті қазіргі заманның күресі одан да күрделенген деп айтуымызға болады. Сондықтан енді осындай нәрсені біз қалай еңсереміз? Бұл мәселе былай. Кеше Совет үкіметі құлағаннан кейін кезеңінде біз тәуелсіз Қазақстанда алғашқы рет мектептерде кең көлемде Қазақстан тарихы оқытыла бастады. Өзіңіз білесіз, Совет үкіметі уақытында Қазақ тарихы өте жұқа және ол оқытылмайтын тарих болды. Иә. Қыпс тарихы да қарай жоғары болды ғой. Тыйым салынды, оқытуға жол бермеді. Енді біз тәуелсіздік алған кезде бірінші не нәрсені тарихта, тарихи сананы жақсылап тұрып қалыптастыруымыз қажет болды. Бізден тарих оқытар толған Қазақтың орыс империясының патша үкіметінің және совет үкіметінің отаршылдық саясатына қарсы күресін біз ерекше дәріптеп көрсетуге мүдделі болдық. Сондықтан сіз айтып отырсыз ғой, жаңағы біздің тарихта жаңағы көп жаңағыдай осылай негативті былайша айтқан кезде сондай парақтар көп. Иә. Енді бұл мына тарих мектепте тарих оқып жүрген қазақ мұғалімдерді осындай өздерінің пікірлерін білдірді. Қашанға біз балаларға осы қазақтың отаршылдықта езгі көргенін ғана айта береміз. Осы біз қазақ тарихындағы қазақ халқының дәуіріндегі дәуірін көрсететін тарих қашан айтылады деп. Сондықтан біз осы мәселені олқылықты жойдық деп ойлаймын. Қалайша? Қарап отыратын болсақ, әлемде кез келген халық, ұлт, мемлекет өзі тарихты оқыған кезде өзінің тарихын жарқын беттерін оқытады екен. Өйткені тарихының, ұлттық тарихының жарқын беттеріменен жарқын болашақты қалыптастыруға сол ұрпақтың жарқын санасын сол ғой, мен айтып отырғаным сол ғой. Өте дұрыс. Сол тұрғыдан біз қарадық. Бізде түрік қағанаты құрылған сол 5-6 ғасырлардан бастап тарихты бірден сүйретіп, бір сынып аясында 1000 жылдық тарихты әкеліп, 18 ғасырға дейін бірақ теріп тастайтын тұғын бағдарлама болған. Бұл өте теріс, сондықтан біз қазір оны бөлдік. Мектеп бағдарламасында қазір жаңада. Енді біз 5-ші ғасырдан 13-ші ғасырдың басына дейін, 13-ші ғасырдың басынан 17-ші ғасырдың соңына дейін. Сонда екі сыныпта бізде екі кезеңменен біз жақсылап тұрып сол дәуір тарихын оқытуды жолға қойдық. Неге? Өйткені біздің мектеп оқушылардың, балалардың санасында мектепті бітірген кезде түрік қағанаты дәуірі мен алтын орда дәуірінің арасындағы сабақтастық көрсетілмейді. Олар мүлдем түсінбейді ол. Осы мысалы алтын жошы ұлысы ол түрік қағанатының ішінен қалай қалыптасып шықты? Оның арасында толып жатқан мемлекеттер тарихы болды. Қарахандар мемлекеттері, Оғыз мемлекеті, Керей хандығы, Найман хандығы, әрбірден соң Оңғұт хандығы деген мемлекеттер болды. Одан кейін қарахандар мемлекет тараған кезде үш хандық пайда болды, жаңағы оның біреуі Алмалық хандығы болды. Сосына Дешті Қыпшақтың және Қыпшақтың мемлекеттілік дәстүрлері қандай болды деген сұрақтар. Олар барлығы біздің тарихта бір әртүрлі мемлекеттердің тарихтары ретінде көрсетіліп келді. Ол дұрыс емес. Ол негізінде алып қараған кезде ол әртүрлі сол түркілердің әулеттерінің үстемдік құруының көріністі ғана. Ал былайша айтқанда біртұтас этникалық массив, ол сол жаңағы бір түркі халқының ортақ тарихы. Әлбетте. Иә. Міне сол мәселе біз қазір жаңа бағдарламада көрініс тапты деп ойлаймын. Әсіресе жаңағы түрік қағанаттар кезеңде батыс түрік қағанаты пен шығыс түрік қағанаты, мысалы шығыс түрік қағанаты мүлдем бізде бағдарламада бұрын қамтылған жоқ. Бізде тек қана бірақ нәрсе айтылатын, тұтас түрік қағанаты шығыс түрік қағанаттар мен батыс түрік қағанаттарына бөлінді деп, одан кейін батыс түрік қағанаты тарихын оқытып кетеді дағы шығыс түрік қағанатының тарихын халықтарын не оқып қалған мүлдем тарихта айтылмай кетеді. Сонда өте тұтас. Одан кейінгі бізде сабақтастық бұзылған жер мына жошы ұлысынан Әбілқайыр мемлекеті. Иә. Иә, одан кейін қазақ хандығы қалай қалыптасты? Сосын мына мысалы жаңағы жошы ұлысы кезеңіндегі мемлекеттік дәстүрді бір қазаққа қатысы жоқ сияқты ретінде көрсетілді. Ал енді ол сол біздің мына осы Шәкәрім еңбектерінде, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының еңбектерінде қалай деп суреттелді? Арғы қазақ заманы деп аталды. Яғни мына нақты қазақ заманы қазақ хандығы құрылған уақытта, бірақ сол қазақ хандығындағы қазақ деген халықтың ата бабалары
сол жошыл ұсынтысында арғы қазақтар олар болды. Олардың ұлттық аты өзгеше болды. Олар өздерін Ноғайлы Қыпшақ деп атады. Олар өздерін ол заманда өзбек деп атады. Өйткені ел билейтін адам өзбек хан болғандықтан өзбек ханның атын эпоним ретінде бүтін тұтас жаңағы сол кезде қауымның аты ретінде аталды. Міне осындай сабақтастықтар біз енді қазақ хандығы кезеңінің өзі мүлдем бізде үстірт оқытылады. Жаңағы біз жаңағы қазақ хандығын өзінің іргесін қалай бекітті? Қазақ хандарының тарихы негізі үнемі жеңістерден тұрады ғой. Егер ол жеңістерден тұрмаса, біз мына қазіргі әлемдегі бүкіл елдердің ішіндегі жер көлемі жағынан 9-шы орын алып отырған Қазақстан болмас еді ғой. Мысалы, жер көлемі жағынан бізден озық ұлттар бар. Мына Қытайды алып қарайық мысалы, мына тұрған Ресейді алып қарайық. Анау Америка Құрама Штаттары, Канада сияқты ел алып қарайық. Бірақ олар тұтас бір ұлттың мемлекеті емес қой. Олар федеративті конвергентті жүйеден құралған әртүрлі халықтардың жерлерін қамтып отыр. Ал тұтастайындай, егер бір халықтың жерін ғана қамтып отырған унитарлық мемлекеттің шекарасындағы жер көлемі жағын алып қарайтын болсақ, біз онда көрсеткіш жағынан әлемде 9-шы орынбыз, біз 1-ші орында тұрмыз. Шынтуайтына келген кезде. Міне осы жағдайды біз ескеруіміз керек деп ойлаймын. Керемет. Мына қазіргі бір трендтегі тақырыптың бірі бұл түрк одағы мәселесі. Қалай болғанда да біз мына өргеміздегі Украина оқиғасынан кейін біз басқаша ойлана бастадық. Біз түсіндік. Жіберіп алған қателіктеріміз 30 жылдағы оқығандай болдық. Себебі бізде енді бір керемет амбиция болды да, мына Орта Азия 2000 жылдардың басында мен енді тарихқа байланысты айта алмаймын, бірақ мына музыкада түрік халықтарының музыкасы деген нәрселер жүріп жататын. Бұл бәрібір де мына ұлт пен ұлттың араласуы жақындау ол мәдени интеграциядан болады ғой. Қазір шыны керек біз мына қырғыздың әдебиетіндегі нәрсенің өзін бақылауда қалдық. Өзбектің әдебиетін бақылаудан қалдық. Себебі бізде сондай бір алшақтық пайда болып кетті. Кәдімгі бір-біріме жауығатын, ана қырғызды менсінбейтін өзбекті сондай бір. Осы қазіргі осы ұғым енді қайта көтеріліп келе жатыр. Осы жердегі тарихшылардың міндеті қалай болуы керек? Тарихшылардың міндеті біз ұлттық қазақ. Бұл ұғым дұрыс ұғым ба? Жоқ әлде бұл иллюзия ма? Не нәрсе? Жақсы, өте жақсы сұрақ. Жалпы біз екі тарихтың иесі екендігін ұмытпауымыз керек. Біріншіден нақты қазақ хандығы жарияланып, біз қазақ ұлтын атын ұран қып шақырғаннан кейінгі замандағы жалпы қазақ ұлттық тарихы қалыптасып, ол бір үлкен біздің негізгі ұлттық тарих қой. Әлбетте. Бірақ біз бүкіл түрік тарихының өзегін құрап жатқандығымызды ұмытпауымыз керек. Иә. Енді біздің бауырлас түрік халықтар бар. Әлбетте. Олардың әрқайсысы саяси тұрғыда 20-шы ғасырда әртүрлі тарихи тағдыр кешті. Олардың бірталайы жаңа кезеңде міне көріп отырмыз, олар мемлекеттілікке ие болды. Негізі ахуал тарихи тұрғыда мүлдем басқа еді. Мысалы 20-шы ғасырдың басында алаш қайраткерлері соның ішінде мысалы қазақтың атақты тарихи тұлғаларының ішіндегі адамдардың біреуін алып қарайтын Мұстафа Шоқай Түркістанды тұтас өлкі ретінде қарау қажеттілігін айтты. Түркістан мұқтариаты жаңағы түркі халықтарын бөлінбей бір тұтас үлкен жаңағы түркі конфедеративті мемлекет ретінде болу керек деген сияқты ұғымдарды келтірді. Әрине біз оны түсінеміз, бірақ ол жердегі әлеуметтік этнодемографиялық мәселе мүлдем басқа болды. Мысалы жай көрсеткіштерді алып қарайықшы, статистиканы. Мына енді 20-шы ғасырдың басында шамаменен 6 миллионға жуық халық болған кезде, енді орташа есеппен алып қараған кезде қырғыз деген халықтың саны ол кезде шамамен 800 мың. Тәжік деген халықты 1 миллион 200 мың ба сондай деп көрсетеді. Иә, содан кейін мына өзбек деген халық сарт деп ол кезде көрсетілді демографияда. Бұлардың саны 1 миллион 400 мың деп. Ана түркмендердің саны 900 мың. Сонда ана Орта Азиядағы сол кездегі ана осы халықтардың барлығын санын халқын есебін қосқан кезде бұлар жаңағы осы үш алаш қазақтың 6 миллион санына тең келеді екен де, бірақ артпайды екен. Яғни осы 20-шы ғасырдың басында сан жағынан ең үлкен халық бірінші ол османлы түріктерлер болса, екінші қазақ халқы болды. Және қазақ халқы
Орта Азиядағы түрк халықтарының ішіндегі өзінің сан көрсеткіштері жағынан бірінші орында тұрғандығын көреміз. Алайда 20-шы ғасырдағы үлкен нәубеттер осы этнодемографиялық ахуалды мүлдем өзгертіп жіберді. 16-шы ахаңның архамдылығы 6 миллион болдық деп жазатын соғы. Иә. Сол біздің мысалы 32-шы жылы үлкен ашаршылық ұйымдастырылған, оны мен ұйымдастырылған деп айтамын. Міндетті түрде. Бұл кездейсоқ нәрсе емес, ол жоспарланған, ұйымдастырылған және қазақ халқының солай қырғын табуын көздеген деп түсінемін. Өйткені оған толық дәлелдер келтіруге болады негізі. Әрбірден соң методологиялық тұрғыдан да дәлелдеуге болады. Және енді бүгінгі таңда алып қарайды. Бүгінгі таңда мысалы айтамыз, түрк одағы болу. Менің ойымша одақ деген ұғым ол бір шынайы бір саяси институтқа айналады деп мен сенбеймін. Енді оған сенетін де бар. Мен ойлаймын, жалпы біз 30 жылдың ішінде одақ деген нәрсені аузымыз әбден күйіп бітті. Біз мемлекет ретінде басқа әр түрлі мемлекеттермен тікелей жаңағы бетпе-бет қарым-қатынастар жасауымыз керек. Келісім шарттар негізінде өз мүддемізді қорғап отыруымыз керек. Ешқандай жаңағы әскери, экономикалық, саяси одақтарға түспеуіміз керек. Өйткені бұл одақтардың арты үлкен жаңағы біздің мүддеміздің аяғы астетілу мен аяқталатындығын көріп отырмыз ғой. Сондықтан жалпы түркі халықтарыменен, түркі мемлекеттермен тығыз қарым-қатынас, үлкен былайша айтқан кезде сыйластық. Оларменен мәдени байланысымыз жақсы болу, сауда қатынастарын оны қолдау керек. Бірақ анда әрбірден соң ертеңгі күні бір қайтадан бір жаңа одақ пайда бола кетеді дегенге сену қиын. Ал егер ондай болған күнде де мен ойлаймын, ондай одақ құрылуы мүмкін. Бірақ ол одақты басқаратын сол одаққа кірген түрк халықтарының өкілдерінен гөрі көлденең көк атты біреу кіріп кетеді дағы. Содан кейін Бутихан Кутихан шығарады жаңа. Басында жақсы ізгі ниетпен құрылған одақтың аты арты керісінше жаңағы үлкен жаңағы алауыздықпенен аяқталуы мүмкін. Сондықтан сіз жақсы біз жақсы деп әрбір мемлекет өзінің шекарасын анықтап алды ма, енді тек қана біз бір түрк кеңістігі екендігімізді түсінуіміз керек. Тарихи бір ортақ бұрынғы тарихымыз болғандығымыз мойындауымыз керек. Иә, бір-бірімізбен жақсы мемлекетаралық қарым-қатынастар жасауымыз керек. Сосын енді қажет болған жағдайда түрк мемлекеттері бір-бірлеріне сүйеу болып көмек беріп отыру керек. Ол қандай көмек болады? Әскери ме? Қаржылай ма? Ол басқа мәселе. Ол міндетті түрде одақ құрылсын деген мәселе емес. Сондықтан қазір бірінші біздің мақсатымыз Қазақстан өзі кіріп кеткен неше түрлі одақтардан шығып алу керек. Және өзінің дербестік, егемендік саясатын, тәуелсіздігін толыққанды 100% өзін қалпына келтіріп, сосын біз дербес саясат жүргізуіміз керек. Әсіресе еуразиялық одақ дейсіз. Иә, әсіресе мынау экономикалық одақ деген бұл бүгінгі мүлдем біздің жаңағы халықтың тұрмысын төмендетіп жүр. Титықтатып жіберді. Енді мәке, қалай болғанда үлкен байтақ әңгіме бұның бәрі. Әрине. Әлгі күн батпаймын десе де кеш қоймайды деген секілді біз уақытқа бағынамыз, қалай болғанда жаңа сондай сигнал түсіп жатыр. Ішімде қаншама көкірегімде сұрақ қалды. Өзім ойлап отырмын, енді бұйырса бір сиклді түрде тағы да екіншісін түсіру керек секілді. Қарсы емеспін. Иә, өзіңіз қарсы болмасаңыз. Сондықтан тағы да мынау келген көңіліңізге азаматтық алғысымды білдіре отырып, осы хабарды осы жерден тәмамдасам деймін. Келгеніңізге көп-көп рахмет, құрметті оқырман қауым, көрермен қауым, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше есендік болсын.